Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Бүгін сіздерге біздің бал ара өнімдерін тұтынып және ризашылығын білдіріп жатқан халықтың, қарапайым халықтың жіберіп жатқан видео отзывтарын көрсететін боламыз. Себебі біз жарнама бергенмен, халық қалай айтады біздің өнім туралы, соны назарларыңызға ұсынамыз. Ассалаумағалейкум, Қайратжан! Мінекей, тапсырысымды алдым, аман есен бүтін тамаша болып келді. Мінекей, рахмет, Алла разы болсын өзіңе, жаным Қайрат. Мінекей, өзіңнен осы медті алғалы бері, құдай қаласа, денсаулығымыз жақсы болып, бәріне ұнап жатыр осы мед. Мінекей, мына халыққа айтарым: мінекей, мына Өскеменнен Қайратжаннан осы медті алып жатқаныма 3-4 жыл болды. Өзім Жетісай, Түркістан облысы, Жетісай ауданынан боламын. Тамаша, мына кеше Инстаграмнан Рамазан айына жеңілдік жүріп жатыр деп хабарлаған екенсің, Қайрат. Мінекей, тамаша жеңілдікпен алып отырмыз. Мына халыққа айтарым, осы медті алғалы бері 3-4 жылдан бері біз шекер жегенді қойдық. Тек қана осымен қолданамыз: шайға болсын, сүтке болсын, сумен болсын. Денсаулыққа өте пайдасы зор, таза екені күмән жоқ. Мінекей, Қайрат, рахмет өзіңе. Мына еңбегің арта берсін. Халыққа істеп жатқан қызметің Алладан қайтсын. Құдай қаласа, күшті қызмет жасап жатсың. Қуаныштымыз. Мына ішіп осыны ішіп ал, жеген кезде әр уақытта өзіңе дұға тілеп отырамыз: әйтеуір денсаулығы жақсы болсын, осы қызметі арта берсін, еңбегі жана берсін деп. Бала шағаң рахатын көр, айналайын, рахмет. Ассалаумағалейкум, Қайрат бауырым! Қандайсың, жағдайың қандай, отбасың, үй ішің аман есен өсіп өніп жатсыңдар ма, жаным бауырым? Мінекей, мына тапсырыс келді, заказ берген балым келді. Мінекей, күшті, керемет, міне, гречишный. Мінекей, қанша жыл болды уже, 2-3 жыл болды, құдай қаласа, алып жатқаныма. Өте керемет, ұнайды. Мына туған туысқандарың барлығына ұнап жатыр, қандай керемет деп. Құдай қаласа, мына ісіңе берекет берсін. Тамаша, тазалығында шек жоқ. Алып алдым, ұнап жатыр. Құдай қаласа, мынау сәл не қылса, тағы да тапсырыс беремін деп ойлап отырмын. Рахмет, айналайын Қайрат. Мына ісіңе берекет беріп, алға баса берсін. Мың да бір сансыз шүкір өзіңе, жұмысың алға баса берсін, жаным әшейін. Ал, ассалаумағалейкум, қазақ елі! Мына біз бүгін Шығыс Қазақстанға, сонау шырайлы Шым қаласынан қонаққа келдік. Тойға келіп едік. Міне, осы жерде кереметтей Алтайдары деген мед бар екен. Соны Шаруа естіп, арнайы шаруа қожалығы бар екен. Соны естіп, арнайы осында келіп, мына қоймаға көріп, өз көзімізбенен өзіміз соның дәмін татып, қандай керемет екенін біліп, байқап, көріп, енді міне, заказ беріп, алып кетіп жатырмыз. Алла разы болсын сізге. Әмин. Рахмет, жұмысыңызға сәттілік, табысыңыздың берекесін берсін. Керемет мед, алсаңыздар, ешқашан да өкінбейсіздер. Міне, құны бағасына, балдың бағасына лайықты. Рахмет сізге. Әмин, ем болсын. Сау болыңыз. Саламатсыз ба? Да, дай бог вам всем здоровья. Денсаулық это ең үлкен байлық, да? Каждый день вот это делать перевозки, это вообще рахмет сіздерге за ваш труд. Мед очень классный, замечательный. Вот, удачи вам. Я смотрю, вы там вышли на мировой рынок уже, да? Пусть у вас будет все замечательно. И пусть у вас будет много клиентов. Ассалаумағалейкум, құрметті балсүйер қауым, бизнес серіктер! Бүгін 14 қыркүйек, сағат 5:30 болып қойды, үлгермей жатырмыз. Мынау бүгінгі кететін біздің отправкамыз, мынау ертеңгі кететін. Бүгінге үлгермей қалдық, өкінішке орай, упаковка істеп. Сабыр қылып, енді бір күн кешіктіріп барады, күтесіздер. Қазір бұны салып жібереміз сіздерге. Ассалаумағалейкум, құрметті балсүйер қауым! Міне, затымызды апарып жатырмыз, құдай бұйыртса. Қазпочтаға келіп қалдық, құдай қаласа. Защитаға. Темір жол. Осы жерде біздің почтовый отделениеміз. Келдік, құрметті жамағат. Заттарыңыздың бәрін салып жібердік. Кетті, иншалла. Үлгердік. Құрметті балсүйер қауым, бүгін 16 қыркүйек, міне, бүгінгі кететін затымыз. Алла қаласа, үлгермей жатырмыз, мыналар. Ертең саламыз бұны. Алматы, Алмас, Тараз, Мұхитаға заттарыңызды салып жеттік. Кетті, міне, құдай қаласа. Міне, мына водитель. Міне, мына кісі. Прополис 50 килограмм пыльца, прополис нелер, не, пергаларды мынандай шелекке салдық. Общий 50 килограмм. Пыльцасы бар, пергасы бар. Барлығын салдық, короче, фанерамен. Мына үшінші ряд перегородка істедік мынау. Осылай жұмыс жүреді бізде. Міне, почтаның бастығы шпиларын жабыстырып отыр. Ассалаумағалейкум, балсүйер қауым, құрметті бизнес серіктер. Міне, Майра апай, Ақтаудың заказы кетті. Және Алмас, Алматы деген батырдың тапсырыстары бар ішінде. Міне. 331 тапсырыс берушілер, заттарыңыз толығымен салынды. Алла қаласа, міне, почтаға өткізіп жатырмыз. Кетті Атырауға. Рахметуллахи баракатух, құрметті балсүйер қауым. Міне, бүгінгі Астанаға кететін тапсырысымыз. Дәулет Мұхаммед деген жігіт ресми өкіл болып отыр Астана қаласынан. Иншалла. Мына біздің компанияның негізгі қоймасы, иншалла. Первать етіп жатырмыз Алмас машинені полностью барлығы салынды. Міне, қазір шығады, құдай бұйырса. Міне, пломбының номері 04 12 91 00. Жердік. Сотадағы балдар міне тұр. Міне, машинаның номері. Можно закрыть. Ассаляму алейкум, оралдық жерлестер! Нағыз табиғи бал қандай болу керек екенін білесіз бе? Сіздерге Шығыс Қазақстанның сертификатталған, эксклюзивті, 100%-тық табиғи шипалы бар өнімдерді ұсынамыз. Алтайский дары шаруа қожалығы сіздерге Алтай таулы өлкесінің ерекше микроклиматында өскен емдік, хош иісті гүлдерден жиналған табиғи ара балының тоғыз түрін және омартадағы бал, перга, пыльца, прополис, ара сүті сияқты адам ағзасына өте пайдалы өнімдерді ұсынамыз. 3 килограмм жоғары тегін әрі тез жеткізу мүмкіндігін өткізіп алмаңыз. Бисмилля, міне, Дониковый деген мед, осындай сап сары таза медтер келді. Содан кейін полевой разнотравье, мынау қазіргі нағыз ішкенге, асқазанға, суыққа, бронхқа жақсы болады. Бұнда сап сары балды. Тапсырыс беріңіздер, иншалла, жеткізіп береміз. Ал енді бісміллә, бісміллә деп қара құмықты ашамыз. Мінекей, әрқайсысы 7 килодан, 14 кило. Ох, ох, иісі қандай әдемі десеңші, шіркін ай! Осы Қайраттың балын жеген адам бірдей туған туысқандарым, достарым бәрі осыған заказ етеді. Сондай керемет балы. Иіс дегенін айтпайсың ба, шоколад, шоколад сияқты. Әсіресе балдарға қатты пайдалы, иммунитетін көтереді, кішкентай балдардың қаны аз болған кезде. Бисмилля, керемет! Ертең мен өз немерелеріме, балдарға, мінекей, мынандай мейіз салып, орех салып, бәрін мясорубкадан тартып, 1 литр медқа араластырып қойсаңдар, өте пайдалы. Таңертең аш қарынға бір қасықтан ішіп, артынан шай ішіп. Мен, мінекей, осыны негізі Қайратты 5 жылдан бері танимын. Одан алдында да, өз балаларым кішкентай кезінде де осындай қылып медқа араластырып қоюшы едім мейіздерді. Әлі де, әлі соның ізін үзбей келе жатырмыз. Қайрат, саған, бауырым, мыңда бір алғыс. Осындай елдің алғысына қалып жатырсың. Балың таза бал. Мінекей, донник медін да ашып көрейік. Бісміллә, керемет, керемет! Донник меді да керемет, мінекей, таза екені ашқан кезде білінеді. Бұның иіс дегені мұрынды алып тұрады. Жақсы, рахмет, Қайрат, көп көп алла разы. Ассалаумағалейкум, құрметті тапсырыс берушілер! Міне, көзді ашып жұмғанша 2024 жылдың қазанның бірі де келіп жетті. Қысқыға дайындық, міне, бал, ара өнімдері фасовка мәресіне жетті. Міне, құдай қаласа, бүгін қазанның бірі, 2024 жыл. Дягиль балы бар, дикий мед дягиль деп айтады, горный разнотравье бар, одан кейін қара құмық бар, балы бар, әртүрлі бал. Екі баклажка алсаңыз, кез келген жерге, Қазақстанның кез келген қаласына дейін жеткізу тегін. Ассалаумағалейкум рахметуллахи баракат! Міне, үйге аман есен жеттік. Сіздерге жарнама ретінде 2024-тің өнімі бұл, бал, ара өнімі, мед сотақ деп айтады, омартадағы бал деп айтады. Қазір енді бұны алып, бисмилля деп жеп көреміз. Бисмилля. Бомба ғой енді, бомба! Ассалаумағалейкум, құрметті тапсырыс берушілер! Міне, дикий мед дягиль назарларыңызға, тау гүлдері, горный разнотравье, сосын кейін қара құмық балы бар. Тапсырыс беріп алдыртсаңыздар болады. Мынандай бір баклажкасы дягиль 26 мың теңге, горный разнотравье бір баклажкасы 20 мың теңге, 1 килограммы 2860 теңгеден шығады. Тапсырыс беріп алдыртсаңыздар болады. Екі баклажка заказ берсеңіздер, Қазақстан кез келген жеріне, қалаларына. Ассалаумағалейкум, құрметті тапсырыс берушілер! Міне, назарларыңызға тау гүлдері балын фасовкасын бастадық. Мынандай бір баклажкада 7 килограмм болады. Екі баклажка тапсырыс берсеңіз, қаланың кез келген, Қазақстанның кез келген қаласына жеткізіп береміз, құдай қаласа. Тапсырыс беріп, қысқыға қамданып қалыңыздар. Өте шифалы бал. Бисмилля. Міне, фасовка жұмыстарымыз бүгін басталып кетті. Құдай қаласа, тапсырыс беріңіздер. Ассаляму алейкум, оралдық жерлестер! Нағыз табиғи бал қандай болу керек екенін білесіз бе? Сіздерге Шығыс Қазақстанның сертификатталған эксклюзивті 100%-тық табиғи шипалы бар өнімдерді ұсынамыз. «Алтайский дары» шаруа қожалығы сіздерге Алтай таулы өлкесінің ерекше микроклиматында өскен емдік, хош иісті гүлдерден жиналған табиғи ара балының тоғыз түрін және омартадағы бал, перга, пыльца, прополис, ара сүті сияқты адам ағзасына өте пайдалы өнімдерді ұсынамыз. 3 килограмм жоғары тегін әрі тез жеткізу мүмкіндігін өткізіп алмаңыз.